Физиканың ең үлкен құпияларының бірі өте ұсақ нәрселер ірі нәрселермен әрекет еткенде не болатынын, яғни кванттық механиканың күнделікті өмірде байқалуын осы күнге шейін толық түсінбеуіміз. Сіздер Шрёдингер мысығы туралы естіген шығарсыздар. Бұл тәжірибеде бөлшек, бұл жағдайда мысық сыртқы дүниемен әрекет еткенге дейін бір мезгілде екі күйдің өлі және тірі суперпозициясында болады. Сыртқы әсер біз не боларын көру үшін жіберетін жарық фотоны. Сыртқы дүниемен әрекеттескен кезде мысықтың не тірі, не өлі, бірақ бір мезгілде тірі әрі өлі емес екені бақылынады. Қиындық мынада, физиктерге мысық немесе бөлшек екі күйдің комбинациясынан бірден тек бірінші немесе тек екінші күйге қалай өтетіні түсініксіз. Біз шешімнің қалай қабылданатынын білмейміз. Бұл жоқ мысыққа қатысты проблема емес. Квантық механиканың кез келген экспериментінде Юнг тәжірибесі мен квантық телепортациядан бастап, Штерн-Герлах тәжірибесі мен Белл тексіздігінің сынағына дейін қолайсыздық туғызады. Кез келген жағдайда біз бөлшектің ана не мына күйде болып шығу ықтималдығын болжай аламыз. Бірақ шындығында қай күйде болып шығатынын біле алмаймыз. Ғаламдардың көптігінің кванттық механикалық көрінісі осында. Көп ғаламдық идеясы бойынша кванттық жүйе үш жүзінде шешім қабылдамайды. Күнделікті заттар кванттық жүйемен әрекеттескен әрбір торапта тарих жылнамасы екіге айырылады да, екі нұсқа екі түрлі баламалы тармақпен өрбейді. Кез келген оқиға болуы мүмкін, өз жолыңды өзің таңда кітабындағы сияқты. Бұл жағдайда мүмкіндіктердің біреуінің ғана жүзеге асу себебі ықтимал оқиғалардың бірақ нұсқасын көргендіктен, өзіміздің бір версиямызда тармақтардың біреуінде қалып қоюымыз деп ойлар едік. Бұл көңілге онша қонбайды. Айтайын дегенім, өзін зерттеуге немесе бақылауға мүмкіндік бермей, өзінің шынайы табиғатын бізден жасыратын әлемнің нақтылығын тексеру қиын. Бірақ қалай болғанда да, кванттық механиканың көп ғаламдық көрінісінде екі тармаққа айырылу әрқашан әр жерде болып тұрмас. Элементар бөлшектер әлемнің кез келген бұрышында өзара немесе басқа нәрселермен жиі әрекеттеседі, және мұның көптеген ықтимал нәтижелері бар. Мұның тарихтың тармақталуынан маңызы зор, тіпті тармақтар қисапсыз көп болуы да мүмкін. Сөйтіп ғалымдардың көптігі гипотезасы рас па? Біз білмейміз, ол әлі экспериментпен тексерілген жоқ. Оны қолдайтын аз ғана математика бар. Сондай-ақ әлемнің мұншама айрықша үлкен және күрделі көрінісін талап етпейтін бірқатар математикалық модельдер бар. Бақытқа орай, физика құр болжау емес, ғылым. Сөйтіп түптің түбінде біреу, мүмкін түпті сіз, бізге шындықты білуге көмектесетін эксперимент өткізерсіз.